Бұлғы жыл Семей өңірі үшін ақ түйенің қарына жарылған өзгеше жыл болды. Президент жарлығымен 8-ші маусымда Абай облысы құрылды. Аз уақытта аймақтың аумағы бекітіліп, жаңа әкім сайланды. Өңірдің кешенді жоспар әзірленді. Өткен жарты жылда өзге тағы қандай шаруа атқарылды, алдағы жоспар қандай? Тілшіміз баяндасын. Тарихы тереңнен тамыр тартатын Семей шаһары 25 жылдан кейін қайта облыс мәртебесін алды. Шекарасын қайта шеген деп 8 аудан мен 2 қала мен өз алдына отау тікті. Әрине, 5 ай көп уақыт емес. Дегенмен жарты жыл мұғдарында аз жұмыс атқарылған жоқ. Мұны қала тұрғындары да атап өтті. Өзгерістер байқалады, жаңадан стройк салып жатыр, міне жол жасап жатыр, бәрін жасап жатыр, бұрынғыдай емес, жақсы. Конечно, байқалады. Тап-таза. Көп өзгерістер бар. Енді болашақта кішкене енді айлығымызды көбейтсе не азық-түліктерін несін төмендетсе деп бағасын. Мектеп керек, больница керек. Облыс құрылғалы бері қалада өзгерістер бар. Оның барлығы қала тұрғындары байқап жатыр деп ойлаймын. Қаламыз көркейіп келеді ақырындап. Қазір Семей өңірі жыл келгенде жаңалық сезініп, серпілу даму үстінде. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес Абай облысын дамытудың кешенді жоспары әзірленді. Өңір жастарын баспанамен қамтамасыз ету мақсатында Абай жастары бағдарламасы қабылданды. Қалада жаңа көпірдің құрылысы басталды. Келешектегі үмітіміз біздің ерекше. Оны енді ойлаймыз, жай ғана сөз емес, бұл орындалады. Неге? Мен өткен жылғы сессияға қатыстым. Иә, сонда біздіңге бөлінген қаржының көзі бұрынғыдан салыстырғанда 3-4 есе артық. Ол нені көрсетеді? Ол да жаңғы межелеген жоспарлардың барлығы іске асады деген сөз. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша облысымызды дамытудың 2023-2027 жылдарға арналған кешенді жоспарын дайындадық. Оған барлық қаржы көздерден қаржыландырылатын 2 триллион теңгеден астам жобалар енді. Кешенді жоспар бекітілсе, Семей халқын сан жыл бойы сарсаңға салып келе жатқан жылу мәселесінің түйіні тарқайды. Қалада жаңа жылу орталығы бой көтереді. Аягөз, Бақты, Тачен бағытында темір жол желісі салынады. Бүгінде облыстағы білім ошақтарында 9 мыңға жуық балаға орын жетіспейді. Осы орайда 2025 жылға дейін Абай облысында 11 мектеп салу жоспарланып отыр. Абай облысынан Азамат Қасым, Медет Өмірханов, Хабар 24.